Шығынан ұрлы таң атқан шапағын көпке таратқан, арнаны қосқан көрермен арайлап атсын әр ақтаң. Бүгінгіде керемет таңда ТДК 42 арнасын қосқан қымбатты көрермен, ассалаумағалейкім, сіздермен әдеттегіде арайлы таң ақпараттық сазды бағдарламасы. Студияда менің сұлу да сымбатты әріптесім Динара Ақылбекқызы. Ендеше жарты сағаттың көлемінде тың ақпараттар, қызықты материалдар біздің ең керемет бағдарламамызда. Пусть утро будет активным, настрой душевный, позитивным. Легко решаются задачи, всегда сопутствует удача. С добрым утром, страна! С добрым утром, уважаемые наши телезрители! С вами утренняя программа «Арайлы таң» на телеканале ТДК-42. Я с коллегой Юрнур Канама. Начинаем! Біздің батыс өңірінде, әсіресе Орал шаһарында қазіргі таңда ауа райы өте қолайсыз болып тұрғаны белгілі. Бұның дәлелі алдыңғы аптадағы күннің күрт жылынуы десек артық айтқанымыз емес. Енді қазіргі таңда күн қайтадан салқындай бастады. Соның әсерінен жер қатты мұздақ болып бастады. Ендеше бізді тамашалап отырған көрермен, өз денсаулығыңызға абай болыңыз, мұқият жүргеніңіз жөн. Да, как подметил мой коллега, в нашем регионе последние несколько дней прям-таки погода нас балует. То потепление, то идет небольшой осадок. И в связи с этим сейчас на дорогах образовался гололед. И, уважаемые наши граждане, будьте осторожны и аккуратны при вождении и также при ходьбе на улице. Шауын-шашын мен аязға байланысты мұз пайда болады. Нәтижесінде жол апаттары мен көшеде жарақат алу қауіп артады. Егер сіз ауа-рай болжамында көктайғақ немесе мұзтайғақ туралы хабарлама естісеңіз, жарақат алу ықтималдылығын азайту үшін шаралар қолданыңыз. Біз бұл бейнеүзігімізде жағдайда не істеу керектігін айтатын боламыз. Көк мұз жер бетінде, тротуарларда, жолдарда және заттарда пайда болған тығыз мұз қабаты. Әдетте мұз ауа температурасында 0 градус пен минус 3 градусқа дейін байқалады. Мұздатылған мұз қабығы бірнеше сантиметрге жетуі мүмкін. Мұздайғақ жер бетіндегі суықтың күрт жылынуы немесе жаңбырдан кейін, сондай-ақ тымқыл қар мен жаңбыр тамшыларының қатуынан пайда болатын жұқа мұз қабаты. Мұздайғақ болған жағдайда не істеу керек? Ең әуелі ауа райына сәйкес шалпақ немесе төмен кең өкшелер, төмен сырғанау аяқ киімді дайындаңыз. Өкшеге металл өкшені немесе көбік резинкені бекітіңіз. Құрғақ табанға жабысқа гипсті немесе электрлік таспаны жабыстырыңыз. Табанды құммен сүртуге болады. Асықпай жүріңіз, асықпай барлық табанға басыңыз. Бұл жағдайда аяқ сәл басаңсыған, қолдарыңыз бос болу керек. Егде жастағы адамдарға резинке таяқшаны немесе үшкір шоқтары бар арнайы таяқшаны қолдануға кеңес беріледі. Дұрыс маршрутты таңдаңыз. Аз мұз немесе аз қар. Мұз басқан жерлерден аулақ болыңыз. Егер мүмкін болмаса, аяғыңызды жерден көтермей, кішкене қадамдармен жүріңіз. Көлік жүргізу кезінде асықпаңыз. Ғимараттардың қабырғаларына жақын қозғалу қаупі. Егер сіз құлап қалсаңыз, қабырғаға соғыла аласыз. Шатырлардан жауған қар мен мұз да ғимараттардың қабырғасынан түсіп кетуге бейім. Жолды жаяу жүргіншілер өткелінен кесіп өткен кезде абай болыңыз және мұқият болыңыз. Көлік құралдарының тоқтағанына көз жеткізіп, содан кейін ғана жолдан өтіңіз. Егер тайып кетсеңіз, қолыңызды теңестіру арқылы тепе теңдікті сақтауға тырысыңыз. Ауыр жарақаттануды болдырмау үшін құлаған кезде топтастыруды үйрену керек. Құлау биіктігін төмендету үшін еңкейіп отырыңыз. Басыңызды жерге тигізбеу үшін мойныңыздың бұлшық еттерін қатайтыңыз. Мұз көбінесе мұздануымен бірге жүреді. Бұл жағдайда электр желілерінің сымдарына, электр көлігінің байланыс желілеріне ерекше назар аударыңыз. Сынған сымдар мен тербетілген заттарға жақындамаңыз. Егер сіз сымдардың үзілгенін көрсеңіз, онда ауыл әкімшілігіне немесе облыс орталығына үзіліс орны туралы хабарлаңыз. Индустрия казахской моды не стоит на месте. Вот если заглянуть в историю, буквально 100 лет тому назад наши прекрасные девушки носили такие обряды, как кимишек, саукиле и очень длинные национальные наряды. Но, как говорится, мода не стоит на месте, а шагает семимильными шагами. На сегодняшний же день облик казахской девушки и в целом одежды значительно изменились. Конечно же, остались национальные колориты, некоторые атрибуты, но все же больше присутствуют современные техники. Ендеше бізді тамашалап отырған көрерменге сан жылдардың үзігіне айналған қазақ елінің киімдерінің үлгісін сіздерге әріптестеріміз дайындаған бейне материалда жолдайтын боламыз.
Почему казахстанки стремятся к современным стандартам красоты? Тело женщины, ее облик изменился в силу того, что изменились условия жизни. Нас меньше века отделяет от суровой жизни. Раньше, чтобы выжить, нужна была крепкая физическая форма, низкая коренастая, с хорошо развитой мышечной массой, гипертрофический тип телосложения. Но в современном мире мы практически никуда не прикладываем наши физические силы и в связи с этим облегчаем образ жизни. Также улучшаются условия питания в связи с тем, что одежда становится легче, функциональнее и постепенно меняются и физические данные женщины. Но вместе с тем у общества возросли требования к женщине. Она должна быть успешна в карьере, заниматься домашними делами, воспитанием детей, сохранением домашнего очага, быть интересной личностью и при этом выглядеть красиво и сногсшибательно. Стандарт красоты и одежды изменился за эти 100 лет. Если во всех сферах жизнедеятельности общества женщина-субъект, то в вопросах стандартов красоты женщина становится объектом. Наше общество очень подвержено коллективным представлениям и стандартам, и происходит это без особого внутреннего сопротивления. Эти искусственные стандарты заставляют женщину включаться в гонку за красотой, тратить все больше средств на соответствие этим стандартам и поддержание этой красоты, которую от нее требует общество. Все потому, что гармоничное телосложение женщин, данное от природы, не соответствует стандартам индустрии красоты, рассуждают эксперты. У Казахстана в этом вопросе есть свои особенности. Наши женщины как бы на перепутье. С одной стороны, мы не стремимся тотально подражать кукольным веяниям Юго-Восточной Азии, а с другой стороны, такая косметологическая процедура, как европеизация, век и скул, одна из самых популярных. И несмотря на то, что для титульной нации характерны совершенно определенные монголоидные черты, которые в глазах всего мира делают наших женщин уникальными, запоминающимися и индивидуальными, для наших женщин эти же самые черты не являются эталонными. Бүгінгідей керемет таңда жұлдызыңыз оңынан тосын деген тілекпен сіздерге жұлдыз жорамалайдарын ұсынамыз. Бүгінгі таңда жұлдызыңыз сізге не дайындап қойды екен бұл жайындағы ақпарды біздің дәл осы айдарымыздан біле аласыздар. Звезды обещают быть благосклонным именно к огненным знакам, а воздушным же знакам предстоит очень тяжелая работа, особенно во второй половине дня. Эти и другие подробности вы можете посмотреть и узнать в нашей следующей рубрике «Астрологический прогноз». Будьте с нами! Овен. День благоприятен для примирения с людьми, которые затаили на вас обиду. Сегодня они будут склонны к пониманию, охотно выслушают ваши объяснения и пойдут вам навстречу. Телец. Поскольку любые высказанные вслух и даже про себя слова тут же вернутся к вам бумерангом. Окружающим вас людям сегодня нужно желать только хорошего и приятного. Близнецы. Важно во что бы то ни стало держать себя в руках. Эмоции, особенно отрицательные, станут причиной упадка сил и плохого настроения, которое трудно будет превратить в хорошее. Рак. Держать себя в тонусе поможет необходимость заботиться о доме и родных людях. Чем меньше вы будете думать о себе и жалеть себя, тем удачнее сложится нынешний день. Лев. Важно обратить внимание на человека, который в этот день может очутиться в вашем окружении. Со временем он должен будет сыграть важную роль в событиях вашей жизни. Дева. Как бы ни подгоняли вас время и необходимость, принятие важного решения лучше перенести на другой день. Сегодня, не обдумав его до конца, вы можете совершить серьезную ошибку. Весы. Взявшись за какую-то работу, постарайтесь не отвлекаться от нее, пока не закончите. В противном случае можно будет сказать, что драгоценное время было потрачено зря. Скорпион. Можно и нужно оставить в прошлом совершенные ранее ошибки и начать новую жизнь, для которой сегодня сложатся наиболее благоприятные за долгое время условия. Стрелец. Общение с родными людьми и близкими друзьями рекомендуется вести к минимуму. Слишком уже велика вероятность ссор, настолько бессмысленных, насколько и досадных. Козерог. Так уж звезды встанут, что сегодня вы на работе пороха не выдумаете, поэтому лучше не тратить время даром. Лучшим занятием для вас станет хобби, которое, помимо прочего, улучшит и ваше настроение.
Водолей. День, когда нужно доверять не разуму, а интуиции. Первый может ошибиться и подвести, вторая же, являясь отражением процессов в вашем подсознании, обязательно выведет на правильный путь. Рыбы. Не стоит жалеть добрых слов для окружающих вас людей, особенно если для того не придется кривить душой. Достаточно сказать родным и друзьям, что лучше их нет на свете. Әне мені дегенше сыршыл поэзия әлемінде де кезегіміз келіп жетті. Бүгінгі біздің таңғы студиямыздың ерекше поэзиямен әрлемекке Өтешқалиев Марат бауырымыздың ерекше бір поэзиясын тыңдағанды жөн деп санап отырмын. Окунемся в прекрасный и волшебный мир поэзии. Будьте с нами. Поэзия әлеміне бірге саяхат жасайық, қымбатты көрермен. Алыстап кетсем сағынып тұратын, сағынсам жанымнан табылып тұратын достарым. Мен сендерден басқаны үлгі етпеймін, барынша бағалаймын, құрметтеймін. Мен кейде бір беткеймін, көңіліме жаққанда төбеме алып, жақпағанда тұркеттеймін. Бірақ мен достықтың қадірін ұзған жоқпын әлі. Білесіз бе, біз жүрген жер махаббат, достық, қыз, қызғалдақтың әні. Кейде бір досын шалыс бассан, құздан лақтырады. Енді бір ертесі барсын бей деп звандап тұратын, достарым. Біреуін көсемсін, біреуін шешенсін, біреуін өсерсін, біреуін өшерсін, біреуін бетіме түкіріп кетерсін, біреуін құшақтап қатемді кешірерсін. Әйтеуір достықты өмірде ұғатын біреу бар. Ол адам не менмін, не сенсін. Достарым, өмірді мынау өзіңе берген, лайықты өткерші. Дос деген ұлы жолынан байқа, тайқып кетпеш. Сен жақтан біраз ағаттық кетсе, кештім мен. Мен жақтан досым қателік кетсе, айып етпеш. Қымбатты көрермен, біздің бағдарламамыз өз жалғасын табады. Ендігі кезекте қонақпен сұхбат айдарына да келіп жеттік. Бүгінгі біздің таңғы студиямызда ерекше мейман таныстырып өткенді жөн деп санап отырмын. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау ісінің үздігі, сонымен қатар денсаулық сақтау саласына қосқан үлесі үшін төсбелгісінің иегері, облыстық санитарлық-эпидемиологиялық департаментінің басшысының орынбасары қызметінде талай жыл қызмет атқарған қазіргі таңда зейнеткер, бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Алтын Орынғалиева. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Таңғы көңілгеңіз қалай, қалай жеттіңіз? Жақсы, керемет деп айтырлады. Олай болатын болса, осында керемет көңіл күймен сізге дайындаған әдемі сұрақтарымызды жолдап, сізбен бізді тамашылап отырған көрерменге көтеріңкі көңіл күй, сонымен қатар тың ақпараттарды ұсынамыз деген ойдамыз. Алтын Орынғалиевна, доброе утро, добро пожаловать к нам в студию. Мы очень рады вас видеть сегодня у нас в гостях. И позвольте задать вам первый вопрос. Почему вы выбрали именно врачебный путь? Как вы вообще пришли в сферу медицины? Я вообще училась... Вот ныне 11-й школе имени Сакена Сейфуллина. В то время она называлась Казахский пансионат. Здесь я воспитывалась 6 класса. Наш интернат был, где вот Пушкин отель располагался. Наша школа была, где налоговый департамент. Вот когда мы учились, всегда наша воспитательница и заведующая интерната у нас, ныне покойная Мадина Пай, Серикпаева, заведующая у нас Умытуль Кубаисовна, и Мария Казденовна, и Смолголова всегда говорили: девочки, мальчики, убирайте свои постели, убирайте, следите за свою гигиену. И к нам приходила санэпсанция, говорит, придет, сейчас будет, говорит, проверять. Когда мы приходили в общепит в столовой кушать, и эти в белых халатах врачи всегда у нас подходили, забирали, когда мы кушаем, забирали у нас первое блюдо, второе блюдо, понимаете, на банку наливали, а мы спрашивали, а что вы будете делать? Вам было интересно. Да, нам было интересно. Они сказали, мы будем исследовать, правильно вас кормят или нет. И также они у нас спрашивали, как мы здесь питаемся, как у нас режим дня, как организуется досуг. Вот это мне память оставалась. Потом, когда мы приезжали с каникул, мы дети же, интернатские же, все с разных районов, например, да, и всегда нас проверяли, например, ну, чистоту гигиены. Я всегда интересовалась, вот если наши воспитатели, наши заведующие интернаты сказали, что нас проверяет, значит, такой врачебный, значит, должность, значит, я считала это лучше. И я после школы, я кончила в 75-м году, поехала я в Карагандинский медицинский институт, это то время единственный был факультет,
по Казахстану. Я поступила в Карагандинский государственный медицинский институт, санитарно-гигиенический факультет. И стала санитарным врачом. Исполнили свою детскую мечту. Да. Я была шетханда бала кезіңіздегі өзіңіздің ахульпек армандарыңыздың жалғасын тапқан сөзсіз. Да, жалғасын, да. Енді жалпы осы қазіргі таңға дейін атқарып өткен қызметтерің жайында да басынан бастап айтып өтсеңіз. Институт бітіріп шыққаннан кейін, менен 81 жылы институт бітірдім. Содан кейін мені Тайпақ ауданы, енді бұрынғы, қазіргі Ақжайық ауданы. Сонда мені санитарлық дәрігер қылып жіберді. Ол кезде направление бар ғой. Сол кезде енді мен бардым сол жерге. Ол кезде облыс денсаулықтар басқармасының басшысы Бақтығали Ахметов Шахметов болды. Ол кісі қазір енді Қазақстан еңбек сіңірген дәрігері, ұзақ жылдар болып облыс денсаулық сақтау басқармасын басқарған. Сол кісімен жаңа Николай Иванович Захаров деген болды, облыстық санитарлық станцияда. Сол кезде санэпстанция деген болды, енді қазір қайтадан құрып отыр мына пандемияға байланысты. Сонда мен Тайпақта 5 жылдай санитарлық дәрігер болып жұмыс істедім. Содан кейін 86 жылдан бастап 98 жылға дейін сөзде бас санитарлық дәрігер болып қызмет атқардым. Одан кейін Тайпақ ауданы, Ақжайық ауданына қосылғаннан кейін Чапай ауданына, енді үлкен аудан болды ғой олар. Содан кейін мен Сырым ауданында бас санитарлық дәрігер болып қызмет атқардым 3 жыл. Одан кейін облыстық санитарлық департаментке келіп бөлім басшысы, содан 2008 жылдан осы зейнеткерлікке 2016 жыл қанға шейін жаңағы департамент директорының орын басшылары қызметін атқардым. 35 жыл сол өзім осы бір салада, денсаулық саласында осы санитарлық пен қызметте еңбек еттім. Мен жаңағы зейнеткерлікке шығып өзімнің құжаттарымды тапсырған кезде жаңағы енді окошко дейміз ғой, сонда документ алған қыздар маған күлді. Мә, тек қана бір немен келіп тұрсыз ғой сіз деген жаңағы еңбек кітапшаңызбен деп мен айттым. Иә, осы жерде мен 35 жыл еңбек еттім сол бір салада өзімнің бітірген мамандығым бойынша. Жаңағы көптеген өзгерістер болды бұл санэпстанцияда. Мысалға бір жылдар болды дейтін жаңағы агенттік болды, өздеріңіз ойлайсыздар, тыныштық қоғам департаменті. Емонса дейтін жаңағы басқа да үш мекемені біріктірген кездерде болды. Енді бүгінгі таңда қайтадан санэпстанция болғаны мен өте қуаныштымын. Ол өйткені қазіргі таңда түрлі аурулардың шығып жатырған кезінде, мынандай пандемияның кезінде әрине санитарлық дәрігерлердің, эпидемиологтардың, дәрігер бактериологтардың атқаратын қызметі вирусологтардың үлкен деп ойлаймын. Самая важная, да. Основная на сегодняшний день. Өйткені, өзіңіз білесіз, біздің жаңағы президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзі айтты, біз 15 жыл бұрын бұл қызметті жіберіп алғанбыз. Енді бір бұл қызметті қайтадан біз бастап, қайтадан жұмыс жасауымыз керек деп. Сондықтан да мен өзімнің әріптестерім үшін, болашақ маман дәрігерлер үшін өте қуаныштымын. Сізге де осындай ұзақ жыл атқарған қызметіңіздің енді бейнетіңіз, зейнетін көріңіз деген тілегімізді жолдаймыз. Рахмет. Жалпы енді атап өттіңіз, қазіргі таңда еліміздегі ахуал өте қиын. Осы тарапта эпидемиологиялық дәрігерлердің атқарып жатқан қызметтері өте жоғары екені сөзсіз. Жалпы осы саладағы мамандардың, жалпы осы бір вирус жайындағы өзіңіздің пікіріңіз қандай? Мен айтар едім, мысалға талай инфекциялар болды. Инфекцияның алдын алу шараларында бірнеше шаралар болады. Санитарлық қызметтегі не дегенде бәрі ойлайды, ол келетте, тексеретте, айыппұл салатта кетіп қалады деп. Олай емес. Өйткені оның іс-шараларды жүргізуде ол значит облыс денсаулық сақтау басқармасымен, ұлттық қауіпсіздік комитетімен, жаңағы көшіп-қону миграциясыменен, облыстық білім басқармаларымызменен, сонымен қатар әкімшілікпен бірігіп іс-шаралар жасалып, ол үлкен жұмыстар атқарылады. Сонымен қатар профилактика шараларының қасында спецификалық профилактика деген бар. Жаңағы алдын ала егу. Қазақстан егеменді ел болғаннан кейін өзінің ұлттық жаңағы алдын алу шараларда прививка дейміз ғой, егу өзінің прививкасы бар. Көптеген инфекцияларын алдын алуға болды. Мысалға туғаннан бастап нәрестеге мысалы туберкулезге қарсы егу, гепатит ауруына қарсы егу, екі айдан кейін полиомиелит ауруына қарсы егу, дифтерия күл ауруы дейміз, соған қарсы, қызылшаға қарсы жаңағы көптеген егістер жүргізілді. Енді бұл пандемияда бүгінгі таңда тек қана вакцинация мәселесі көтеріліп жатыр. Бірақ та мана мен айттым, іс шаралар жүргізеді деп. Сол іс шараларды жүргізуде біздер көптеген кемшіліктерді жіберіп отырмыз. Мысалы халықтың арасында. Олар ойлайды, дәрігерлер не біледі? Бұл ойыншық сияқты көрінді бірінші кезде, да? Ән жерде ақпарат құралдар сіздер беріп отырдыңыздар. Оларыңызға да рахмет. Халықта жаңағы түсінсін, көрсін деп әрбір мемлекетте болып жатырған шараларды жаңағы сонымен қатар дәрігерлердің жүріп жатырған жұмыстарына үлкен баға беріп біздің елбасымыз мысалға сонымен қатар біздің президентіміз біздің үкіметіміз соған үлкен жауапкершілікпен қарап келді. Бірақ та халықтың арасында әркімнің ой өрісі деңгейі көрген ортасы тәрбиесі бөлек болғаннан кейін мен ойлаймын бұл инфекцияларға біздер кішкене немқұрайлық қарадық деп.
Соның арқасында мен соның нәтижесінде жаңа қазақ халқы ретінде әрине мақтануға да болады. Бірақ қазақ халқы ретінде жаңа тойларға бару, жаңа келіп тұрған жас мамандарды тыңдамау, осының бәрі тексерген кезде бұрышып кетті ғой деп ойлаймын. Сондықтан да мен айтатын халыққа талай індеттен, мысалы Қазақстанның жерінде жаңғала Заураннеларда, мысалға да, мынау Нарынғымдардың жерлерінде бүгін бұрын оба болған. Менен де жоғары менің ата-әжелерім мысалға көре білді. Оның қосында біздер де оның түрлерін көрдік 80-ші жылдары. Мысалға, соның бәрінде жаңағы оба деген жерлер бар ғой. Сонда мысалға, анау Жәңгір ханның кезінде сол обаны алдын алу үшін мысалға Петербурдан көптеген дәрігерлер шақыртқан. Олардың бар алдын ала вакцина жасап, жаңағы сол аурудың алдын алған. Мен ойлаймын, біздер осы үкіметтің беріп отырған іс-шаралары, дәрігерлердің айтып отырған іс-шараларын орындаудың арқасында осы пандемияны көп болып жеңеміз ғой деп. Замечательно. Да, и также назревает на этом фоне вопрос. На сегодняшний день также СМИ освещает, конечно же, этот вопрос. И в то же время в социальных сетях идет такой как бы спор, кто за, кто против, вакцинация против или за коронавируса. А ваше мнение личное, вот как врача-эпидемиолог, какое бы мнение, какое бы предложение вы бы сказали нашим казахстанцам? Знаете, вот слово вакцинация, она, конечно, обширная. Не надо от этого бояться. Прежде чем любой врач, когда делает вакцинацию, он осматривает. Например, если я мама, вы сами знаете, новорожденного ребенка первый осматривает, да? Прежде чем этого делать. Какие бывают побочные явления? Температура, может быть, да? Может быть, какое-то такое состояние ребенка, да, может быть, плакать и так далее. Это врач предупреждает. И какие меры надо принимать, они тоже говорят. Но любая прививка, например, да, есть свои побочные явления. Потому что это, например, вы когда укол получаете, да, вам тоже больше боится, да. Например, да, температура падает. Потому что это вещество, инородное же тело все-таки же. Верно. Поэтому вещество, поэтому я считаю, любой врач, например, мы начинаем критиковать, например, моих коллег-врачей. Вот врачи ничего не знают. Они сделали, они ушли. Они сделали, ушли. Вот мы, но мы сами начинаем заниматься самолечением. Да. Согласитесь, любой человек температурящий начинает звонить кому? Своим подругам, знакомым. Вот скажи, пожалуйста, я, соседям, например, заболела. Да. Что мне принимать? И все начинают, ой, пей там аспирин или что-то, да, или кашля, мы тоже начинаем. После этого мы идем к доктору. У нас уже в организме все ушло. Уже заразились, мы заразили окружающих. Осложнение. Да, осложнение пошло. Поэтому я считаю, прежде чем делать любой вакцин, мы победили этих инфекций. Тот же чуму, тот же оспу, натуральную оспу, тот же, например, полимелит, туберкулез, например, да? Тоже были прививки, тоже делали манту, да? Поэтому я считаю, благодаря этих хороших вакцин, которые испытывают на себя наши соотечественники, испытывают на себя ученые, собирали все профессора со всего мира, и наши тоже казахстанцы. Я думаю, если хорошей организованной работе, хорошее понимание населения, профилактических работ, я думаю, что эта вакцинация нам даст хорошие результаты. Точно, например, грипп. Мы изучали, например, штамп изучает санэпидстанция, например, берет, тоже вы, наверное, слышали, да? И какой, например, штамп циркулируется в нашей, например, области, да? Мы это изучаем. После этого покупается вакцина. Делается прививка, например, в школах-интернатах, среди медицинских работников, учителей, Национальной гвардии, Министерства внутренних дел, те же эпидемиологи, бактериологи, все получают прививки. Благодаря этому, например, да, вы когда-нибудь слышали, что от гриппа умирал человек от осложнений? То время, например, закрывали школы, да, сказали, ой, бай, грипп идет, да? Сейчас у нас гриппа нету, потому что мы достигали, например, благодаря этой вакцинации. Следующий, например, корь. Вспоминайте 10-е годы, когда у нас заболели многие подростки кори. Вы СМИ освещали заболеваемости в Карагандинской области, Мангистауской области, зашкаливали. Да, вот зашкаливали. Но благодаря прививке 14-30 лет мы достигли эти кори, потому что она осложнение дает очень даже. У казахов в то время, оказывается, была пословица «Кызылша, айтадыкин, я узындалам, я кузындалам». Да. Понимаете, такое даже было шло. Но благодаря этой вакцинации у нас, например, сейчас кори нету. Кори, например, мы тоже год
Делаем из 7 лет делаем. Да, победили. Победили этот корень, например. И то же самое, заключая ответ на мой вопрос, вы как специалист можете смело сказать, чтобы наши соотечественники не боялись вакцинации, верно? Ну, я считаю, если при правильном подборе контингента, если врач хорошо осматривал, есть которые противопоказания людей, да, хроническими заболеваниями, да, температурящие, переболевшие, например, или какое-то состояние человека, конечно, на них масса вакцинации никогда не проводится. Те же, например, я сказала, у нас в Казахстане есть календарь профилактических прививок, который в определенном возрасте дети прививаются, получают, да, получают. Но массовых таких же летальных исходов, извините пока меня, не нет было. Уже, пока не да. было. Да? Если какие-то осложнения бывают, ее быстро, например, комиссия рассматривается, от чего это было, как это было, лечение проводится. Да? Поэтому я считаю, например, тот же, например, гепатит. Когда-то было сарауру. Распространялось. А сейчас мы этот уже гепатит начали что? Победить. Почему? Потому что мы же новорожденным делаем что? Прививаем. Прививаем. Точно, например, туберкулез. Да, верно. Вот туберкулез было, разных видов туберкулеза было. Открытые мы тоже формы, начали, закрытые формы, открывали да. санатории, оздоровительные центра, отправляли их на лечение. У нас была еще программа ДОТ-стратегия, например, и так далее. Но на сегодняшний день, благодаря это, которые делали манту, тоже делали перед этой прививкой БЦЖ, делали манту, если какая-то реакция будет, тоже прививка отменялась, потом какой-то да, делали. Поэтому я считаю, например, не надо вот тут вот односторонно смотреть на эту вакцинацию. Надо смотреть всегда более комплексно, обширно, изучать и комплексно посмотреть всей комиссии. Любой врач, любой руководитель, организация здравоохранения всегда за пациента, за ее здоровье отвечает. Вы не думаете, каждый врач, например, вот он ничего не знает, либо там сделать и уйти. Нет, он тоже дал клятву Гиппократа. Он тоже ответственный перед своей совестью за жизнь пациента. Да. Есть спрос. Поэтому я считаю, это однозначная оценка нашим коллегам-врачам. Это, я считаю, уважаемые наши жители города, мои соотечественники, это неправильно. Өте керемет, енді бұл ақпаратты біздер де, біздің көрермендеріміз де толыққанды өз ойларына түйіп алған секілді. Сізге үлкен алғысымызды айтамыз. Енді осындай бір әдемі сұхбат өрбіп жатқан уақытта бір әттеген айдетін сәт болатыны сөзсіз, бұл бізде уақыттың тапшылығы. Енді бізге уақыт мөлшерде болып қалған екен, енді біздің студиямызға мейман болып келген әрбір қонағымыз, біз бен сізді тамашалап отырған көрерменге өзінің таңғы тілегін, таңғы лебізін жолдап жатады. Енді сіздің таңғы тілегіңізге кезек берсек. Құрметті менің жерлестерім, құрметті менің әріптестерім, қазақ елі талай кезеңдерден, талай қиыншық кезеңдерінен, аштықтан, талай анау репрессиялардан өткен, талай аурулардың алдын алған, сондан өткен еліміз ғой. Сондықтан да мен ойлаймын, осы пандемияның да бәріміз бірігіп, дәрігерлердің айтқанын тыңдап, елім, менің жұртым, сондықтан да менің жерлестерім осы пандемиядан бәрімізді аман-есен өтеміз деп ойлаймын. Шараларды, эпидемиологиялық шараларды, санитарлық режимді дұрыстап сақтайық. Бәріңізге сәттілік, амандық тілеймін. Отбасыларыңыз амандық болсын. Дендеріңіз сау болсын. Қайырлы таң бәріңізге. Өзімнің әріптестеріме сәттілік, амандық тілеймін. Сендердің еңбектеріңіз өте зор. Сондықтан да дәрігерлердің алдына бас июге болады. Сізге де үлкен алғысымызды айтамыз. Осындай әдемі таңда студиямызға, таңғы студиямызға келіп, ерекше сұхбат өрбіткеніңізге, тың ақпараттармен тәнті еткеніңізге үлкен алғыс. Енді алдағы уақытта да деніңіз сау болсын, басыңыз аман болсын. Осындай жақсы күндерде, қуанышты күндерде кездесе берейік. Рахмет. Благодарим вас еще раз. Большое вам спасибо и низкий поклон всем врачам. Что же происходило на страницах истории, какие исторические факты и даты были именно в тот прекрасный исторический день, вы можете посмотреть и узнать в нашей следующей рубрике «Великие люди и события». Я тағылымды тарих, әр күн сайын, әр жыл сайын, әр апта сайын да өзгеріп отыратыны сөзсіз. Ендеше бізді тамашалап отырған көрерменге бүгінгі таңда, бүгінгі күнде тарих толқында қандай елеулі оқиға орын алды, сонымен қатар қандай ұлы тұлға дүниеге келді деген сауалдардың жауабын біз толық қанда ұсынатын боламыз. Назарыңыз экранда болсын. Это уже все равно, но как
Елена Ваенга – популярная российская поп-певица, автор более 800 песен, одна из ярких представительниц русского шансона, особо запомнившаяся слушателям песнями «Курю» и «Абсент». Одной из важных тем ее творчества является север, откуда она родом. Исполняет городские романсы, народные песни и баллады. Лена родилась и выросла в простой, но интеллигентной семье. Ее родители работали в поселке в Южной на судоремонтном заводе, который обслуживал подводные лодки. Мама была химиком по образованию, а отец Владимир Борисович – инженером. С детства Лена проявляла артистические таланты. Уже в 3 года вовсю танцевала, пела, обладала прекрасным музыкальным слухом. В 9 лет она написала свою первую песню «Голуби», с которой победила на всесоюзном конкурсе молодых композиторов Кольского полуострова. Настоящий успех пришел к Елене в 2005 году с выходом альбома «Белая птица», на котором были такие хиты, как «Тайга», «Желаю» и «Шопен». Журналисты вскоре назвали ее популярность феноменом Елены Ваенги, имея в виду то, что артистке удалось пробиться в эстраде без влиятельных знакомств и продюсеров. Своими искренними песнями Ваенга быстро завоевала народную любовь. Лена успешно продолжает свою карьеру, ездит с концертами по стране, она является неизменной участницей всех крупных шоу и концертов российской поп-музыки. Все свободное время артистка старается посвящать семье, мужу и сынишке. Қымбатты көрермен, осымен бізге белген қамшының сабындай уақыт мөлшері өз мәресіне жетті. Біз сіздермен ертеңгі таңға дейін қоштасатын боламыз. Аптаның дүйсенбі жұма күндері сағат 8:00-де арайлы таң ақпараттық сазды бағдарламасын қосуды ұмытпаңыз. Бүгінгі таңда жұлдызыңыз оңынан тосын, бүгінгі күніңіз тек қана қуаныш пен шаттыққа толы күн болсын. Уважаемые наши телезрители, вот и подошла к концу наша программа «Арайлы таң». Будьте с нами с понедельника по пятницу с 8 утра. И, кстати, не забывайте соблюдать личные санитарно-гигиенические нормы.